Чилиде де коронавирус жұқтырғандардың саны өсе бастады. Елдегі эпидемиологиялық жағдай нашарлай түседі. Мысалы, соңғы бір тәулікте қауіпті вирусты 4600-ден астам адам жұқтырып, індетке шалдыққандардың жалпы саны 247000-ға жуықтады. Ал өткен күні коронавирустан 23 науқас көз жұмған. Мамандар билік шұғыл шаралар қабылданбаса ахуал нашарлай беретінін айтып отыр. Пандемиядан ел экономикасы тұралады. Қазір елде жағдай күрделі. Коронавирусты жұқтырғандар саны 247000-ға жуықтаған. Бұл Италия мен Испаниядағы көрсеткіштен артық. Індеттен 7000-нан астам адам көз жұмған. Сондықтан билік індетпен күресті күшейту керек деп ойлаймын.